Сәлем достар, сіздермен бірге Олжас Менғали. Біздің отандасымыз Ренат Жұмабаевтың шығармашылығымен танысуды жалғастырамыз. Аэрофлот Опенда керемет көрсеткішке жетті, екінші орын. Кеттік, бүгінгі қарсыласы Савченко Б. И4, И5, я негізгі орталық қақпойды, АТ3, АЦ6, ПЦ4, АТ6. Қос ат қорғанысы, Two Knights деп аталады. D3, әрине сіздер білесіздер, негізгі жүріс, бұл жүрісде ат G5. D3, піл E7, патшаның сарайыңызды A4. A4, D5, негізгі орталықты қопардық, E7, AT5, кеме E1, піл G4, H3, жедік, ат B6. Ең басты мақсат әрине мына ат пілдің қал жағдайын білу, екіншіден атты D4-ке орналастыру. Көрдіңіздер ме? Осылай да варианттарды әбден ойнауға болады. Көрініп тұр, бұл үйде жақсылап тұрып дайындалған варианттардың бірі. A2, жедік, C3, D4, жедік, ат B5. Бұл жердегі сіздер білесіздер. Шахматта мен сіздерге үнемі айтам, статика бар және динамика бар. Динамика дегеніміз қозғалып тұратын нәрсе, статика ол көбінесе қозғалмайтын нәрсе. Динамиканың ішіне көптеген ойыншылар кіреді, уәзір, тура, піл, ат, осылар динамика деген болады. Ал статиканың ішіне ол көбінесе патша кіреді және сарбаздар кіреді. Осылар өте маңызды. Піл B2, піл F6, B1, B8. Көріңіздер ме? Рентген арқылы мына B7-дегі сарбаздың қал жағдайын білгісі келіп тұр, сол себепті ондай мүмкіндік берілмейді. Піл C4, ат D6, A3 байлап тастады. Сіздер білесіздер, байлаудың екі түрі болады. Біреусі толық байлау, екіншісі толық емес байлау. Толық байлауда патшаның қатысуымен, ал толық еместе ойыншылармен. И8, А2, Д7. Не айтуға болады? Тап-таза біздің өзіміздің сарбазымыз бар. Тегіннен тегін. Екіншіден біздің шетте тұратын өтетін сарбазымыз да дайын. Жалпы Савченконың жағдайы бұл жерде әбден қиын болу керек. Ж4, С6 статикаға шабуылсып тұр. Қабаттасқан, қосарланған, қатарласқан әртүрлі сарбаздар деп аталады, осы соларға шабуыл жасалынды. D4, ID, CD, G7 және C3. Қос соққы. Мына жерге де және мына жерге де әбден шабуыл жасадық. I3, шах, G7 болды. Тап-таза қарсылас деген өзінің бір пілінен айырылып қалды. Енді қалғаны ешқандай қиындығы жоқ деп ойлаймын. Себебі 2646 деңгейдегі ойыншыға бір артық ат, үлкен басымдық, жай бір ғана сарбазды артық болса да шашылып қаласыздар. D7 мешкейлердің қатарына кірді, D4, C7, A8, D3, I5 шах, G3, C4. Әрине айырбастауды ұсынамыз. Біріншіден мына бөлініп қалған сарбаздың қал жағдайын білу, екіншіден әрине мына уәзірдің де қал жағдайын білу. Мына жерде былай жүрсе қалай болады? Емін еркін жей береді екен ғой. D7 кірдік, F3 және C6 болды. Енді айырбастаудан ешқандай мүмкіндік жоқ. Міне не айтуға болады? Савченко өте нашар қимылдады, соның салдарынан мен осындай жағдайға тап болды. Мына сарбаздан айырылып қалғаннан кейін, барлық жұмысы жоққа шығарылды. Әрине, мына пілдің мықтылығына сенген сияқты. Напілдің мықтылығына осы піл деген ертеме кешпе компенсация беретін шығар деген өтемақы ретінде ойлаған. Бірақ өкінішке орай оның барлығы жүзеге аспады. Міне партия осымен аяқталды. Каналдағы видео ұнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік. Сау-сәлемет болыңыздар.